Қадірменді көрермен, бүгінгі біздің Атырау таңының мерекелік шығарылымында қонақжай студиямызда Бибігүл Төлеуова келіп отыр. Қайырлы таң, Бибігүл апа. Қош келдіңіз. Қайырлы күн болсын. Енді әңгіменің басын жалпы Наурыз деп жатырмыз. Қазақтың жаңа жылы дейміз. Осы мерекенің қадір-қасиетінен бастайықшы. Наурыз сөзін, парсының жаңа күн деген сөзінен бастау алған деп жатады. Бұл жаңа жылдың басы, жаңа өмірдің бастауы, сондықтан да біздің дана халқымыз осы Наурыз мерекесін жылдың басы деп есептеп, айрықша мән берген. Бүкіл алдағы бір жылғы өмірін осы жаңа жылды, жаңа Наурыз мерекесін тойлаумен айшықтаған. Жалпы өзіңіз қай өңірдің тумасысыз? Мен өзім көршілес Ақтөбе облысының тумасымын. Нұрпейіс Байғанин дейтін жыршы ақынның атындағы ауданда туып өскенмін. Алайда өзіңіз қазір? Алайда өмір жолым осы Атырау өңірімен байланысты болды. Осы өңірде білім алдым, осы өңірде тұрмыс құрып, қазір бір әулеттің анасы, әжесі болып отырған жайым бар. Жалпы енді өзіңіз шаңырақта қалай тойлайсыздар отбасыларыңызбен осы Наурыз мерекесін? Енді біздің балалық шағымыз, есейген кезіміз, кеңес үкіметімен тұспа-тұс келді ғой. Сондықтан да балалық кездегі тойлағанымыз есімізде жоқ. Алайда еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін осы мерекеге бір айрықша мән беріле бастады. Сол кезден бастап өзіміз отбасында тойлаймыз. Әуелі енді ата-аналарымызға барамыз, соларды құттықтаймыз, қуантамыз. Сосын әр үйде, мысалы әулетімізде осы Наурыз көже пісіреміз, жақсы киімдерімізді киіп, туыстарымызды құттықтаймыз. Осылайша енді әр күнге мән беріп, тиімді өткізуге тырысамыз. Жалпы енді Наурыз көже деп кеттіңіз, иә? Бүгін біздің студиямызға осындай Наурыздың сәні, Наурыз көжені алып келіпсіз, иә? Біздің ұлттық тағамдарымыздың бірі. Қалай дайындадыңыз, біздің көрермендерімізге айтып кетсеңіз? Енді Наурыз көжені әр өңір әртүрлі тойлайтын болар. Дайындайды, иә. Дегенмен де енді бұның астарында біздің ертеде аналарымыз жыл қыстан қалған тамақтың дәмдісін, сүр етті, дәнді дақылдарды, оның ішінде бидайды, арпаны қосып, тарыны қосып, солай дайындайды деп анамыздан естуші едік. Мен де сол өзімнің анамның мәзірі бойынша дайындап алып келдім. Анаңыздың үйреткен құрамы бойынша? Бұның құрамында енді күріш. Жеті түрлі тағам бар дейсіз. Жеті түрлі тағам бар, соның ішінде күріш, тары, содан кейін сүрленген ет, қара бидай бар, сосын сүрленген ет бар, сосын құртты жақсы көрмейтін қазақ жоқ болар, сол құртты езіп, малта қылып, анам құюшы еді енді. Сол мәзір бойынша дайындап алып келдім. Иә, енді бүгін біздің студиямызға дайындап әкелген Наурыз көженің дәмін көрсек, рұқсат болса. Мархабат. Біздің Бибігүл ханымның дайындап әкелген Наурыз көжесі. Өте дәмді. Дәл осы Наурыз көженің енді дайындалу жолының өзіндік құпиялары бар ма, Бибігүл апа? Енді мысалы, белгілі бір тарыны осындай мөлшерде салу керек, әлі болмаса қою болып кетеді деген секілді. Енді қазақ қамбасында қаптың түбінде не қалды, соны салған екен. Және де осы Наурыз көженің құрамына салынатын, құрамындағы әрбір дақыл болсын, немесе дәмінің өзінің барлығы да құнарлы екен. Сондықтан да енді өзіңіз дәміне қарап, отбасындағы мүшелерінің жағы сүйіп қалай жақсы көреді. Сонысына қарап дайындаймыз. Біздер әдетте енді сұйықтауын жақсы көреміз. Жалпы енді Наурыз мейрамы бұл біздің дәстүрлеріміздің айнасы, жинағы десек болады, иә? Біздің жалпы енді қазіргі таңда ұмытылып бара жатқан дәстүрлеріміз бар ма? Қалай ойлайсыз? Енді қазақылық, ұлттық құндылықтар оралып жатыр ғой. Сондықтан да жалпы қазаққа ортақ дәстүрлердің барлығы елімізде тойланып келе жатыр. Дегенмен де менің өзімнің әкем айтып отыратын бір жақсы дәстүр бар. Соны халықтың назарына ұсынғым келеді. Наурызда
Kazak'tın, Kazak kızının əkesi, ağası, uzatılgan kızdın artınan özü izdip barıp körüsken eken. Kızğa körüsü deyip atalad eken. Endi Kazak'ta negizi uzatılgan kızdın artınan əkeleri, jalpı yer adamlar bara bermeydin bolğan eken. Tek şakırılgan jağdayda gana. Endi el arası şalgay bolğandan keyin burın uzatılgan kızlarına қазіргідей күнде барып тұрмаған ғой. Міне сол жылына бір рет ұзатылған қыздың артына әкесі немесе ағасы арнайылап барады екен. Сосын мынау соғымнан сыбаға деп сол қызына, күйеуіне, күйеу баласына, құдаларына, жиендеріне ауыз тигізейін деп соғымнан сыбаға барады екен. Бұндағы мақсат енді қыстан қызымның отбасы қалай шықты екен, мал жаны аман ба екен, қысылған жоқ па екен. Деген сияқты бір жағынан соның жай күйімен танысу болып есептеледі деп ойлаймын. Құдалары, мынау қыз күйеуі сол мынау көрсе келген әке ағасын, бауырларын аса құрметтеп күтіп, бірнеше күн қонақтап, ағайын туыстары шақырып, сондай сән салтанатпен шығарып салған екен. Сондай жағдайда мысалға жаңағы ер азаматтар көңілі тойып марқайып қайтқан екен. Сондықтан енді осы дәстүр кейбір ұстанатын азаматтар, отбасылар бар қазірде. Енді жалпы күнделікті көріп жүрміз, Наурыз айында дүниеге келген, дәл осы мейрамда дүниеге келген сәбилердің атын мейрамға байланысты Наурызбек, Наурызхан деп қойып жатады, иә? Қазақтың талай алып, нар тұлғалы батырлары да дәл осы Наурызбай батыр деп мысалы айтып жатамыз. Бұл енді жалпы есімнің дәл осы мерекеге байланысты не айтасыз? Енді мынау күн мен түннің теңескені, жаңа өмірдің бастауы дейміз ғой. Сондықтан да осы айда туған мынау сәбилер өзі айрықша болып келеді деп есептеймін. Себебі олар мынау бүкіл адамзат баласымен бірге бір жаңа күнді қарсы алады. Сондықтан жаңалық алып келеді, отбасына бір қуаныш, береке алып келеді деп күтеді. Және сол сенімдері көп жағдайда ақталып жатады. Жалпы енді қазақта дәл осы Наурыз мерекесінде, жалпы мереке күнінде Қыдыр ата үйді-үйді аралайды деген сенім бар, иә? Бұл қаншалықты рас? Енді бұл да бір жақсы, жақсылыққа сенуден туған дәстүр. Және де мынау отбасына, шаңыраққа қонақтар көбірек келсе екен деген сенімнен. Қазақ айтады ғой, қырықтың бірі қыдыр деп. Жаңа өзім айтып кеткен жақсы дәстүр қызға көрісу дейтін. Сол дәстүрде де жаңағы ұзатылған қызға аямай апарған екен. Өйткені жаңағы қызға бергенді қыдыр өтейді дейді. Сондықтан да осы Қыдыр атаның келуі деген бір жақсылыққа сенуден туған. Есігің ашық болсын, дастарханың жайулы болсын, төрің келген қонағыңа әрдайым ашық болсын деген. Иә. Төрің дайын болсын деген ойдан туған. Сондықтан жақсы дәстүр ұмытылмасын деймін. Енді біздің жалпы сөзіміздің аяғында дәл осы бір жастарға ұлттық құндылықты насихаттау барысында бір тілегіңіз болса. Енді қазір ұлттық құндылықтар жоғалып бара жатыр дегенге келіспеймін. Мынау қазіргі жастарымыз жақсыны да жаманды да бағалай біледі, өмірге деген көзқарастары да саналы. Сондықтан да қазіргі мысалға киімдеріміздің өзін алсақ та этно стиль деп біздің қазіргі жаңғырып жатыр, жаңғырып жатыр, санамыз да жаңғырып жатыр. Сондықтан да сол ата бабаларымыздың ерекше мән беріп, бір философиялық оймен, өмірден көрген, білгенімен, түйіндеген нәрселері барлығы да. Ырым-тыйымдар, салт-дәстүрлеріміз. Сондықтан да олар қазақ бар кезде өлмейді деп ойлаймын. Сол жастарымыз келесі ұрпаққа жеткізеді. Біз соларға тасымалдаушы болайық, үлгі өнеге көрсетейік, жүрген жерімізде насихаттап жүрейік деген келеді. Рахмет. Енді бүгін біздің студиямызға келіп, осындай әдемі әңгімелеріңізден айтып бергеніңіз үшін сізге үлкен алғыс білдіреміз, Бибігүл апа. Сіздің айтар әңгімелеріңіз өте көп, алайда бізде уақыт шектеулі. Осындай студиямызға Наурыз көже дайындап әкеліп жатсыз, сізге үлкен алғыс білдіреміз.
Her daim bala şağanın kızığın körüp, nemere jendirdin kızığına bölünüp otura beriniz. Rahmet, elimiz aman, jurtımız tınış bolsun, Nauruzdan Nauruzga aman esen jete berik. Sizge de rahmet. Kımbatta körermen, al biz bağdarlamamızda Әсем әнмен жалғастырамыз.